Оралдық кәсіпкер мемлекеттің қолдауымен ата әбзелдерін жасайтын шеберхана ашып, ұлттық қолөнерді жаңғыртуда. Ақжайық өңірінде бұған дейін ер тұрман жасайтын шеберхана болған емес, жұрт қажетін оңтүстік өңірлерден алғызады. Қолдан жасалғасын бұл бұйымдардың бағасы да қымбаттау. Бір ер тоқымның өзі 2000 доллар дегенмен сұраныс бар. Бұл құс салып, ит жүгірткен ер азаматтардың ата кәсіпке деген бетбұрысының артып келе жатқандығын көрсетеді. Ардақ Айбарұлы әңгімеледі. Айдынбек Иманғалиев нағыз шығармашылық адамдарының бірі, мамандығы суретші. Ол ұзақ жылдар бойы еңбегіне татымды жұмыс болмағасын көп шаруаның басын бір шалып келген екен. Бірақ шығармашылыққа деген құштарлығы ақыры жеңбей қоймады. Ол бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша мемлекеттің қайтарымсыз грантына ие болып, ата әбзелдерін жасайтын шеберхана ашты. Осылайша Ақжайық өңірінде ұлттық қолөнерді дамытуға өз үлесін қосып келеді. Біздің жақта бұл енді батыста ұмытып барған не ғой, қолөнері, соны өзімше жандандырамын ба деп қалталы жігіттер бар, жылқылары бар деген сияқты, солардың осындай әдемі ер тоқымды енді атына сай өзі де соны мінсін деген ойдамын. Енді қазір енді ондай жұмыстарды қазір бір екеу үшеуін істедім. Айдынбек өз ісін ашу үшін Шымкентке барып, сондағы шеберлерден тәлім алып, тәжірибе жинақтап қайтқан. Мемлекеттің 3 миллион теңге көлеміндегі грантына қондырғылар мен шикізат сатып алып, ер тоқым, жүген, құйысқан, өмілдіріктің барлығын теріден жасайды. Терінде сол оңтүстік өңірден алғызады. Ал ата әбзелдерін көркемде көз тартарлықтай әдемі етіп шығару үшін күміс пен қымбат тастарды пайдаланады. Бір ер тоқымды жасап шығару үшін шамамен бір аптадай уақыт кетеді екен. Бірақ ондай осы біздің жақтықтың өте бермейді. Сондықтан қазір мына фермерлерге сосын неге көкпарға қатысатын спортсмендерге соларға осындай дайындап жатырмын. Кәсіпкер ата әбзелдерінен басқа ас тартатын астау, түскиіз әзірлеумен дайындалсады. Болашақта киіз үй жасауды қолға алмақшы. Жасалып дайын болған қамшымен астау сөреде көп тұрмайды. Әзір болғанша жұрт талап алып кетеді екен. Астау осы Оралдың ағашынан жасалады, ал оны жасап болғасын шыжғырылған майға салып алады. Қай уақытта да қазақтың қолөнері бағалы, өнер кез келген адамға бола бермейді деп ойлаймын. Ол атаның қаны мен ананың сүтімен келетін нәрсе, қасиет, және де осы халқымыздың ұлттық мұрасын, қасиетін білу, үйрену, оны ұрпаққа жалғастыру біздер үшін жауапты іс болады. Қазақтың әрбір үйінде ұлттық қолөнер бұйымдарының тұруы тиіс. Енді ер тұрманды ат жүгіртіп, құс салған ауқатты азаматтар алып жатыр қазір. Ал қамшы, домбыра, қасқыр мен түлкінің терісі әр қазақ отбасында міндетті түрде болуы керек. Себебі ол халқымыздың бойына сіңген қасиеті әрі дәстүрімізге деген ілтипатымыздың бір нышаны, дейді кәсіпкердің зайыбы Гүлбаршын Мұтиғоллақызы. Ардақ Айбарұлы, Болат Жарылғасов, Оралдан.